Ой. Мен жүрдің елбасы да елге еңбек ету жайлы айтты, содан рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жерлестер форумы деген жақсы дүние шықты. Сол форумнан кейінгі түйген ой қалаға хат. Қаланы қопардың да шайқадың да, бірақ бақыт таппадың, байқадың ба? Бақыт деген қалаға барған жоқ қой, бақытты болғың келсе қайта болға. Бақытты біреу едің жалпы адамның, артығын табамын деп арқаландың. Сен қалаға кеткенде бақыт деген қасында қалған еді қартанаңның. Бақыт қалған ауылда, саман үйде, қалды ол сонда өлгі бала күйде. Бақытыңды іздесең ауылға кел, бақыт әлі ауылда. Бар әрине, иә, бақыт қалаға бармай қалған. Ауылды бақыт қия алмай қалған, ал сен оны қаладан іздедің ғой. Қарашы, өмір деген қандай жалған. Салмағы сағыныштың ең ауырма, сағынсаң келсең сен, келсең жеңді кел ауылға. Бір жола келмесең де тым құрса, келсеңші тынығуға, демалуға. Таста да жұмысыңды, сауығыңды келіп бір қуантсаңшы ауылыңды. Көлігіңді көрсету үшін келме, көру үшін кел елді, бауырыңды. Сені ауыл күтеді аласыға, келе жатқан шығарсың шамасы да. Қолыңда бір кәмпитің артық болса, алып кел ауылыңның баласына. Қаладан үй салсаң да ханғасына, ауылыңның үйіндей барма сірә. Бір шегің артық болса, ойланбастан әкеліп қақ ауылдың ауласына. Ауыл солай биікте қалу керек, сол ауылға ерінбей бару керек. Адамның кіндік қаны тамған жерге маңдайының тері де таму керек. Қадырын туған жердің сеніп білші, елге қарай өзіңді еліктірші. Ештеңе бермесең де ауылыңа сәлем беріп кетуге келіп тұршы.